төле би ауданындағы үй кезегінде тұрған азаматтар үшін қуанышты хабар ағымдағы жылдың мамыр айында аудан орталығы ленгір қаласынан жиырма пәтерлі 9 тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары басталмақ қазіргі таңда толықтай құжаттар дайындалып бір аптаның көлемінде мердігер компания өз жұмысына кіріседі баспаналар ағымдағы жылы пайдалануға беріле ме бірінші мөлтек ауданнан салынатын пәтерлердің кілтіне бірінші кезекте кімдер қол жеткізе алады толығырақ алдағы бейне сюжетте баспана бас қайғы пәтер мәселесі өткен замандан келе жатқан таусылмайтын жыр қасым аманжоловтың бермесең бермей ақ қой баспанаңды деп күйін айтқан өлің жолдары осыған дәлел хош қазіргі уақытта жалдамалы пәтерді жағалап жеке үйінің болғанын аңсап жүрген азаматтар жетерлік оның ішінде үйгезегінде кезегінде үш төрт жылдап тұрып жатқан көпбалалы аналар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтар қаншама баспана кезегінде тұрған азаматтар туралы статистикаға жүгінсек жыл сайын алдыға қарай сырғитын цифрлар азаймаса кеммей тұр мәселен бір ғана төле ауданының өзінде үй алуға ниеттенген тұрғындардың өткен жылғы тізімі 3840 болса, биыл тағы 40-тан астам азамат тіркелген екен. Ендігі жерде жаңадан салынатын үйдің құрылысына бюджеттен қанша қаражат қаралған? Ә, 9, 9 үйге құрылысына республикалық бюджеттен 1 млрд 500 млн қаржы бөлініп бөлі отыр. Бөлі бөлі. Қазір таңда конкурстар өткізіліп, ә, жаңағы кезімшарт түзу жұмыстар жүргізілді. Ә, енді бұл жерде 9, 9 үйімізде 20 пәтерлік үйлер болады әр осы жерде осы районның жанынан осы домдардың қасынан жоба бойынша проекті бойынша түседі алдағы уақытта ол құрылыстар аяқталған жағдайда ауданымыздың біршама тұрғындары жаңа тұрғын үймен қамтамасыз етілетін болады жалпы бұл жерде әр үйге жүз миллионнан Ә, проект бойынша ә, қаржы жұмсалатын болады ә, келесі жылға 225 миллиондай ә, қаржымыз қалып отыр ә, сол қаржылар ендігі жылы ә, қаралатын болады деп отырмыз ә, компаниялар қазір анықталып облыстан ә, конкурс өткізіп беріліп жатыр ә, бірақ бізге хаттамаларын қазір беруде келісімшарт түзілуде Қазір таңда ә, үш ә, мердігер анықталып Ә, келісімшарт түзу жұмыстар жүргізіледі қалғандары осы аптада аяқталып толығымен жұмыстар басталатын болады екі мың он жетінші жылы дәл осы мөлтек ауданда тоғыз тұрғын үйдің құрылысы аяқталып пайдалануға берілсе екі мың он сегізінші жылы тағы екі тұрғын үйдің кілті табысталған ендігі жерде заман талабына сай етіп салынатын баспаналар екі мың жиырма бірінші жылы толықтай аяқталып үй кезегінде тұрған жүз сексен азаматқа беріледі оның ішінде басым көпшілігі көпбалалы аналар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтар 2017 жылы дәл осы мөлтек ауданда 9 тұрғын үйдің құрылысы аяқталып пайдалануға берілсе 2018 жылы тағы 2 тұрғын үйдің кілті табысталған ендік жерде заман талабына сай етіп салынатын баспаналар 2021 жылы толықтай аяқталып үйгізегінде тұрған 180 азаматқа беріледі оның ішінде басын көпшілігі көп балалы аналар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтар мақсат айғақ қоғамдық телеарнасының қызметі